Алматыда 500 000 ақш доллары көлемінде пара алды деп айыпталған шендіге қатысты апелляциялық сот алқасының отырысы өтті. Кедендік бақылау және аудит бөлімінің бас маманы Кеңес Ысқақов осы жылдың сәуір айында тұтқындалып, қыркүйекте сот шешімімен 10 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Сотталушы Сқақовтың қорғаушысы тергеу барысында сот процесінде бірнеше заң бұзушылық болды деп шағым түсірген. Алматы қалалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жедел іздестіру шаралары нәтижесінде тұтқындалған шенді қомақты мөлшердегі параны баж салығын ескермеу үшін алды деп айыпталған. Апелляциялық сот алқасы Сқақовтың қорғаушысы айтқан шағымдарды тыңдап алғашқы үкімді өзгертті. Кеңес Ысқақовқа қатысты 1 қыркүйектегі сот шешімін өзгертіп, бұған дейінгі 10 жыл жаза мерзімі 8 жыл 4 айға қысқартылсын. Мүлкін тәркілеп өмір бойы мемлекеттік қызмет істеу құқығынан айырады. Ал сот шешімінің өзге бөліктері өзгеріссіз қалсын. Үкім оқылған сәттен бастап заңды күшінденсін. Қорғаушы Романова апелляциялық сот отырысына Ысқақовты қатыстыруды сұраған, алайда сот алғасы оны құптамады. Қорғаушының айтуынша, қылмыстық іс қолдан жасалған, нақты айыптаушы дәлелде келтірмеді деген Романова Сқақовтың аталған 500 000 долларға қолы да тимеген, тіпті көзімен де көрмеген дейді. Жазаны сәл ғана жеңілдеткен сот алқасының бұл шешімімен де келіспейтінін айтты. Мы изначально не согласны были с приговором. Біз сот үкімімен о баста келіскен жоқпыз. Ысқақовтың әрекеттерінде ешқандай заң бұзушылық болмаған. Ол негізсіз сотталды деп есептейміз. Сондықтан апелляциялық шағымда айыптау үкімін ақтау үкіміне өзгерту туралы айтқанбыз. Алайда сот алқасы бізбен келіспеді. Қатаң режимдегі колонияда жазасын өтеуі тиіс Ысқақов ұсталғанға дейін қорғаныс саласында аудиторлық тексерулер жүргізген. Онда бірқатар заң бұзушылықтарды анықтағанын хабарлаған. Сқақов өзінің сотталуын осы тексерумен байланыстырады. Ал қорғаушы апелляциялық соттың үкіміне қатысты тағы да шағым түсіретінін айтты. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31 арна, Алматы.